Қарағандылық фермерлер киіктердің көбеюіне байланысты мал азығынсыз қалды. Үлкен табын 150 гектар егінді таптап кеткен. Фермерлерге егістігін қорғаудың жолы қайсы? Тілші айтып берсін. Желмен жарысқан тұяқтыларды, яғни киіктерді қорғау мемлекеттік деңгейде қолға алынған. Бірақ Аман Кәрібаев қызыл кітапқа енген осы жануарлардан өзін қорғаудың уақыты келді деп есептейді. Шет ауданы Батық ауылынан келген диқанның 150 гектар арпа, дақылы мен шабындық алқабын 3000 бас киіктер үйірімен таптап жүріп өткен. Бұл астықты алқап 150 бас аңды сиырын бордақылауға арналған. Фермер енді малға жем шөпті қайдан алам деп дал болуда. Ну, представьте себе сразу. Ал елестетіп көріңізші, бірден 3,5-4,000 гектарды тап қойып, түгел алқапты таптап кетеді. Біз мотоциклдерге отырып, оларды қуып шығарамыз, бір жағынан қуып жібереміз. Олар айналып қашады, олар тез жүгіреді. Больше 2000-3000 голов сайги. Затоптали весь посев. Пассивные поля КХАМАН. Мотоцикл көлік мінген малшылар киіктерді өрістен қуып шығуға тырысады, бірақ табын тым көп, ол арғы жақтан қайтып келеді. Мал көшіп қону үшін өз жерлерін таңдаса, жағдай өте нашар болады деп шағымдануда шаруа. Бұрын қазақтың ақбөкенін өсіретін асыл тұқымды зауыт болғаны, сол кезде ақбөкенге арнап бюджеттен қаражат, машиналар бөлініп атып та тастайтын, өрістен қуылатын, өйткені егістіктерге үлкен соққы болды. Ал қазір оны атуға болмайды, сіз тиісінше айыппұл алып, сотталып та кетуіңіз мүмкін. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясы өткен жылы бетпақтала ақбөкенінің популяциясы 1,5 есе өскендігін растады. Биылғы жылы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінен 5 шағым түскен. Ең көп зардап шеккен Аман Кәрібаев басқа фермерлерде ақбөкендердің егістік алқабына жақын жайылатындығын айтып дабыл қағады, дейді Қарағанды облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының басшысы Абзал Балтабаев. Вопрос охраны посевов. Ауыл шаруашылығы алқаптарында егісті қорғау мәселесі бұл негізінен шаруалардың өздерінде жатыр. Олар өз егіндерін өздері күзетуі керек. Біздің жалғыз міндетіміз күтім жасау және біздің инспекцияларымыз күзеті ол өліп қалмас үшін. Ал жәрдемдесу аясында біз барлық шараларды қабылдаймыз. Шаруа қожалығына осы жануарларды қуып шығуға көмектесеміз. Проблемалар былтыр басталған, дейді инспекция. Содан кейін ақбөкен 30 гектар жерді таптады. Биыл шығын айтарлықтай өсті. Ауыл шаруашылығы министрлігі шаруаға сотқа беруге кеңес берді, бірақ кімге қарсы? Қазақстанда киіктер үйірінен болған шығынның орнын толтыру әдісі жоқ. Диқандар бірнеше жылдан бері осы мәселені көтеріп келеді. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.